Елімізде праймериз 2020 партия ішіндегі сайлауы жалғасып жатыр. Оған үміткер ретінде 10 мыңнан аса адам тіркелген. Ал партия мүшелері бірнеше кандидатқа дауыс бере алады. Ең бастысы өз аудандағы үміткерлерді ғана таңдауы қажет. Саяси науқан онлайн үлгіде, яғни арнайы платформада жүріп жатыр. Ал егер дауыс беруші техникалық кедергілерге тап болса, сайлау учаскелеріне баралады. Елорданың өзінде осындай 39 орын бар. Интернет желісі нашар жұмыс жасайтын аймақтарда. Дәстүрлі үлгіде таңдауын жасайды. Осы мақсатта еліміз бойынша 82 мың бюллетен дайындалған. Ал сайлаудың жалпы қорытындысы 5-ші және 6-ші қазанда белгілі болады. Елбасы әрқашанды үнемі айтып отырады. Партия, Нұр Отан партиясы, нақты істердің партиясы. Біз жалпы мынандай уәделерді орындалмайтын бере алмаймыз. Халық ертең бізге сенбейді ғой. Сондықтан хайп ұстаған адамдар ондай да болуы мүмкін. Бірақ оның өзінің бір шегі болу керек қой. Солай ғой. Сондықтан бір күндік партиялар біз басқа елдерде қарап жатырмыз. Бір күн билікке келу үшін кез келген уәдені береді, ертең оны орындалмай әрине сайлаушылар ертең наразы болады оған. Билеуші партия ретінде біз ондай нәрселерді айта алмаймыз. Анан шешеміз, жасаймыз. Оны айту үшін оған қаражат болу керек. Нақты мүмкіндіктер болу керек. Оны орындай білу керек. Оны нақты партияға жауап берішікті алып, оны орындау керек. Сондықтан біз үшін ол ең басты маңызды мәселе.